Сәлем қыздар, бүгін біз хит орамал тоқып үйренетін боламыз. Және де бізге ол үшін ең алдымен осындай жіптер қажет. Мен мына фирманың жібін алдым. Бұл турецкий жіптер. Сіздерге барлық қалыңдығын, ұзындығын барлығы видеода анықтап көрсетілген. Сіздер өздеріңіз скриншот жасап алсаңыздар болады. Міне, оның қалыңдығы, ұзындығы видеода көрсетілген. Біз үш жіптен бір орамал тоқып үйренетін боламыз. Және де қыздар, біздерге крючок қажет. Міне, мына крючок, тоқуға арналған крючок, қалыңдығы жазылмаған екен. Екіншісі, мынау бисерге арналған, моншақтарға арналған крючок. Және де бізге осындай моншақ қажет. Мен бағасы 500 теңге, жемчуг моншақ. 4 мм. Бұл 2 орамалға жетеді осының бір моншақты алсаңыздар. Және мен сіздерге бүгін осындай схема арқылы көрсететін боламын. Алдыңғы видеода көбі схема көрсетілген жоқ, схема көрсетесі ба дегенге, мен схемамен көрсетіп жатырмын сіздерге. Ең алдымен осылай біз сақина жасап аламыз. Не? 5 сақина жасаймыз. Соңғы сақинамен арасын қосамыз. Және де көтеріп, 3 сақина жасаймыз. Сосын, ілмек жасаймыз. Міне, біз 5 ілмек жасап алдық, қыздар. Қараңыздар. Енді жоғары қарай 3 сақина тоқимыз, және де артқа қаратамыз. Сосын 3-тен бөлек тағы да 4 сақина тоқимыз. Және де жаңағы 5 ілмектің ортасына осындай кішкентай ілмек жасаймыз. Қараңыздар. Жаңағы сіздерге алдына көрсеттім. Негізі арасына осылай моншақ кіргіземіз. Чтобы сіздерге мысал ретінде моншақ істемесеңіздер де болады қыздар. Өздеріңіз қарайсыздар, моншақ істеу қиын болып жатса, моншақсыз да істеуге болады. Міне, дәл ортасына кішкентай ілмек жасап осылай тоқимыз. Және тағы да 4 ілмек тоқып, 4 сақина тоқып, 1 ілмек жасаймыз. Тағы да 3 сақина жасап жоғары қарай көтереміз. Және осы кішкентай, осы жерге тағы 4 ілмек жасаймыз. 2-еу, 3-еу, 4-еу. Енді міне осының ортасында 4 ілмек жасадық қой. Соның ортасына міне үстіп қосамыз. Сосын тағы 4 сақина жасаймыз да. Міне осы жердің ортасына 4 сақина тоқыдық қой. Соның ортасына тағы. Енді қыздар, кішкене аздап қателесіп кеттім, мына жерде сақина емес, міне ең соңғы шетіне, міне үшіншісінен кейін 4 ілмек тоқимыз, 5 ілмек тоқимыз, яғни екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, және соңғысы 5-шісін тоқимыз. Міне осындай болып шықты. Енді жоғары қарай 3 сақинамен көтеріп, теріс қаратып тоқимыз. 3-ден кейін тағы 4 сақина тоқимыз қыздар. 3 сақина ол бізге көтеру үшін. Ал 4-сі бұл жағасатын ағай. Енді арасына моншақ саламыз. Моншақ саламыз. Енді 5 ілмектің ортасына 3-ші ілмекке қарай кішкентай ілмек жасаймыз. Міне істеп қосамыз. Енді тағы 4 сақина тоқимыз. Ортасына, әрбір ортасына қарай тоқып шығамыз 4 ілмектен. Осылай біздің орамағымыз үлкейе береді. Қыздар, видеода анықтап көрсетіліп тұрғанда, қай жерлерге моншақ қоюға болады, қай жерлерге моншақ қоюға болмайды деген сияқты. Міне, ортасына қарай міне моншақ тоқыдым. Жаңа 5 ілмек бар ғой, тек солардың ортасында келген кезде ғана біз моншақ қоямыз.
Енді міне осы жерге бір ілмек жасаймыз шетіне қарай. Енді жоғары қарай 3 сақина тоқимыз. Сосын міне осы жерге тағы плюс 4 ілмек жасаймыз. Общий 5 ілмек болады сонда бізде. Міне енді жаңа 4 сақина тұрған жерге ортасына қосамыз осымен бірге. Енді 4 ілмек аламыз. Не, ортасына қарай кішкентай ілмекпен қосамыз. Міне, сол кезде моншақтың үстіне ештеңе болмай осылай моншақ түседі. Енді тағы 5 ілмек жасаймыз. Міне, көріп тұрсың ортасына. Міне, сол жерге 5 ілмек жасаймыз. Біреу, екеу, үшіншісі, төртіншісі, және де 5-сін тоқимыз. Енді жаңа ортасына қарай қосамыз. Көріп тұрғандарыңызды анықтап ортасына қарай қосуымыз қажет. Енді 4 сақина тоқимыз. Міне, осының ортасынан 4 сақинаның ортасына. Міне, енді содан кейін 2 сақина өткізіп 5 ілмек жасаймыз. Міне, 5 ілмек жасадық. Енді қазір біз 3 сақина тоқимыз. Міне, осында болып шығады, қыздар қараңыздар. Негізі өте әдемі. Әдемі болып шығады, бірақ кішкене қиындау. 3 сақина тоқимыз, сосын плюс тағы 4 сақина тоқимыз. Артқа қаратамыз да 5 ілмектің ортасына 3-ші ілмекке қарай кішкентай ілмек жасаймыз. Содан кейін осы жерде моншақпен жасаймыз. Қыздар, сіздерге егер қиын болып жатса, моншақсыз да жасасаңыздар болады. Моншақ қай жерге түседі? Моншақ деген ол ілмектердің жаңа 5 ілмек бар ғой, солардың үстіне түседі. Міне, осы жерге, міне, 3-ші ілмекке қарай осылай қосамыз. Енді тағы да 4 сақина тоқимыз. Міне, 4 ілмектің үстіне осылай кішкентай ілмек қосамыз. Енді тағы да 4 сақина тоқимыз да арасына моншақ қосамыз. Моншақтар тек жаңағы 5 ілмектердің үстіне ғана түсу керек. Жаңа 4 сақиналардың үстіне моншақ түспейді. Міне, 3-ші сақинаға дәл ортасына қарай кішкентай ілмекпен қосамыз. Енді 4 сақина сақиналардың ортасына кішкентай ілмекпен қосамыз. Енді 4 сақина тоқып моншақ өткізіп, 4 ілмектің үстіне жаңағы ортасына қарай кішкентай ілмек жасап қосатын боламыз. Орысша стол бекітеді. Міне, көбінесе орысша оқыған соң аздап қиындау болып тұр. Міне, соңына қарай 1 ілмек жасаймыз. Енді 3 ілмек жасап жіпті теріс қаратып, міне, енді мына 3 сақинадан бөлек 4 сақина тоқ 4 ілмек тоқимыз. Сонда бізде общий 5 ілмек болады, қыздар. Міне, 5 ілмекті тоқыдық. Сізге схеманы бір көрсетіп жіберейін. Міне, мендегі шыққан осындай, міне, осындай болып шықты. Жан, сіздермен бірге тоқығаным. Қазір сіздерге сәтті көрсетейін, схеманы көрсетейін. Міне, схема осындай. Міне, көрдіңіздер ма?
басында безеу барлық анықтап көрсетілген скриншоттап алып қарап отырсаңыздар болады. Енді 5 ілмектен кейін енді осы 5 ілмектен кейін міне ортасына қарай кішкентай ілмек тоқимыз. Енді біз 4 сақина тоқимыз. 4 сақина. Енді міне ортасына қарай кішкентай ілмек жасап қосамыз. Міне енді, міне ортасына қарай көріп тұрсаңыз, қосылған жеріне осы жерге 5 ілмек тоқимыз. Қысар енді мына узор аздап қиындау, бірақ өте әдемі, тоқылғанда өте тығыз әдемі болып шығады. Міне 4 ілмектің ортасына қарай кішкентай ілмекпен қосамыз. Міне қыздар орамал тоқығанда ең маңыздысы бұл санап отыру қажет. Егер сіздер санамай тоқсаңыз, онда ол дұрыс шықпайды. Жаңағы мысалы моншақтардың қойылған жерлері, олардың барлығы саналып, барлығы дұрыстап істелуі қажет. Егер моншақтарды басқа жерлерге қойсаңыздар, тоқылған кезде олар көрінбей қалуы мүмкін, тоқылмай қалуы мүмкін жаңағы. Соның үстіне тоқылып кетуі мүмкін жаңағы моншақтардың үстіне. Сол себепті тоққан кезде санап отыруларыңыз қажет. Енді қазір міне осы жерде 4 сақина тоқып, міне ортасына істеп тұрып санап отыр. Сол себепті міне моншақтардың үстіне ешқандай андай жіп түсіп тұрған жоқ. Сол себепті тоққан кезде санап отыруларыңыз қажет. Міне көріңіз, үшіншісінен кейін мен енді 5 ілмек жасайын деп жатырмын. Қысар видеода көрсетілгендей барлық қайталана береді. Ешқандай өзгеріс жоқ. Бірінші, екінші қатарды жаттап алсаңыздар, уже екінші, үшінші қалған қатарлардың барлығы тап осылай жазылса береді.
Не қызар, мен сізге. Басын көрсеттім, не барлығы осылай жалғаса береді. Не басында біз деген 5 сақина тоқимыз. Содан кейін 4 ілмек тоқимыз. Көрдіңіздер ғой, шахматтың режимінде, яғни 1 2 3 5 7 бұл көбейе береді. Және де моншақтар ілмек бар ғой, 5 ілмек тоқыдық қой. Солардың ортасына ғана түсу қажет. Біз 5 ілмек тоқимыз, содан кейін барып жаңағы 4 сақина тоқимыз. Сақиналардың үстіне ілмектер жасаймыз. Міне, сізге схемасын көрсетейін. Міне, 5 сақина, 3 сақина жоғары көтереміз, 4 ілмек тоқимыз. Сосын тағы да 4 сақина, ортасына қарай 4 сақина. Енді содан кейін барып жаңағы 3 сақинамен жоғары көтереміз. Сосын тағы 4 ілмек тоқимыз, 4 сақина тоқимыз, сосын жаңағы 5 ілмекті тоқимыз. Көрдіңіздер ғой, неген тағы да көтереміз жоғарыға 3 сақинамен, сосын 4 сақина, 4 сақина, 4 сақина алып осылай істеймін, осылай көбейе береді. Ендігісіне келген кезде уже 3 сақина, сосын бар 4 ілмек, 4 сақина, 5 ілмек, 4 сақина, 5 ілмек сияқты болып осылай кете береді. Қыза міне уже мен тоқып болдым. Схемада мен сіздерге видеода бөлік көрсетемін. Міне менде осындай болып шықты. 3 жіптен шықты. Почти 2,5 жіпке келген кезде мен тоқып бітірдім. Ал міне шашақтары жаңа барлығын менің алдыңғы видеом бар, хит орамал деген. Сол видеода да сіздер анықтап көрсеңіздер болады. Шашақты бөлек көрсеткен жоқпын, себебі видеода көп уақыт алады. Сол себепті алдыңғы видеоны көрсеңіздер болады. Қыздар, сіздерге сабақ ұнаса лайк басып комментарий басып кетулеріңізді сұраймын. Және де менің парақшама жазылыңыздар. Және де комментарийге қыздар, қандай видеоларды түсіргенімді қалайсыңыздар, сол туралы комментарий жазып кетулеріңізді сұраймын. Ендігіде сол туралы видеолар жасайтын боламын. Және де мынау схемасы осылай болып келеді, скриншот жасап алсаңыздар болады. Менің видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сізге түсінікті болды деп ойлаймын. Бұл схема аздап кішкене қиындау, бірақ өте әдемі болып тұрады. Қыздар, міне орамал осындай болып тұрады, өте әдемі. Моншақтары да өте әдемі болып тұрады, нежный болып. Қыздар, видео ұнаған болса лайк басып комментарий жазып менің парақшама тіркеліп кетіңіздер.